студиямызға осындай есеп келіп түсті талқылап тастай, ғарыштық физика бегілі бір арақашықтықта массалары бірдей денелер өзара тартылады егер бір дененің массасын 200 кг килограммға арттырсақ олардың тартылыс күші үш есе артады сол арақашықтық бастапқы дененің массасы қандай тамаша ендеше біз бүкіл әлемдік гравитациялық заңның теңдеуін жазайық F, тең G, олардың массаларының көбейтіндісіне тура пропорционал және арақашықтықтың квадратына кері пропорционал Есетін шарты бойынша тартылыс күші үш есе артады дейді яғни мынау F деген күш артады үш есе қандай жағдайда егер екі дененің біреуінің массасы артатын болса үш есе ендеше мен жазамын соңғы масса тең үш еселенген бастапқы масса және есетін шартында тағы да бір подсказка берді Ə, бір дененің массасы 200 кг ға артады деп яғни мына соңғы масса менде 200 килограммға артады. Бастапқы плюс 200 деген сөз. Бітті бір айнымалысы бар теңдеуді шесек жеткілікті. Сонда мынау м фу әт сол жағына минус тамға мен барады. 3 алмадан 1 алмадан азайтамын 2 алма қалды. Оң жақта 200. Ендеше м тен болады 100-ге. Сонда бастапқы 2 дененің массалары 100 килограммнан болған. Бітті.